Алматының Медеу ауданында жаз соңына дейін 10 ауызсу фонтаны орнатылады. Қазір аулаларды жаңғырту жобасы бойынша ашылған екі саябақта екі фонтан жұмыс істеп тұр. Үш мәрте сүзгілеу процесінен өтетін бұл құрылым алматылықтар мен қала қонақтары үшін тегін. Оны орнатуды қалталылар мойнына алыпты. В прошлом году на территории Медеуского района өткен жылы Медеу ауданында қараусыз қалған екі алаңға мемлекеттік жекеменшік серіктестік жобасы аясында күрделі жөндеу жүргізіп, балалар алаңын салып, көріктендіру жұмыстарын жүргізген болатынбыз. Аудандық әкімдіктің шешімімен осы алаңдарға ауызсу фонтандары орнатылды. Олар күн суығанда алынады, жаз мезгілі келген уақытта қайта орнатылады.